Ал шығыста күн күрт жылынып кететін болса, 108 елді мекенде су басу мүмкін. Әсіресе Алтай, Қатонқарағай, Көкпекті сияқты таулы аудандардағы кейбір елді мекендерге жағдай қиын. Сондықтан өңірдегі барлық коммуналдық мекеме ертеңнен бастап күшейтілген жұмыс тәртібіне көшіріледі. Бұған дейін 200 шақырымдай арық пен 213 көпір қардан тазаланды. Өзендердің жағасы бекітіліп, қосымша бөгеттер салынып жатыр. Өңірдегі 12 ірі су қоймасына апта сайын мониторинг жүргізіледі. Hazırkı kezde bizim oblasımızda kar kalındığı 7 cm 77 cm'ye deyin jetet. Jäne osı toprak terendigi kibir audandarda 150 cm'ye jetedi. Biraq da bizde su tasqın kaupı jağdayı nemi monitoring pen baqılauda.